Қайырлы таң. Амансыздар ма? Менің алтын оқырмандарым күнделікті менімен бірге таңғы уақыттарын өзінің өсуіне, өзгеруіне, өзінің бір жаңа өмірге деген тазаруына бөліп жатқан менің мықты, сезімтал, ақылды, кемеңгер оқырмандарым. Бүгінгі демалыс күн болса да оянып мені күтіп отырғандарыңыз үшін басым деп алғысымды айтамын. Бұл күндер, бұл алдағы 40 күннің ішінде сіздерге шынымен көп деген өмірлеріңізге жақсы жаңалықтар мен өзгерістер келетініне сенемін. Миллион процент сенемін. Қайырлы таң баршаңызға. Дауысым жақсы естіліп тұрса, жүректеріңізді қоя салыңыздар. Бүгінгі 40 күндік марафонымыздың 8-ші күнін ашық деп жариялаймын. Енді жаңадан қосылып жатқан оқырмандар болса, өзімді таныстыра кетейін. Мен Құралай ханым. Құралай ханым деген никті, осы атауды 2014 жылы алғаш рет Инстаграмға келген кезде өзіме осылай қойған едім. Себебі қазақтың әр әйелі ханым, оның үстіне менің 6 балалы күміс алқалы анамын. 6 бала туған әйелді ханым десең болмай ма деген бір сөз бар еді. Сондықтан өзіме осы ханым деп, бұрындары ханым дегенді өте көп ешкім айта бермейтін. Ол тек бір үлкен жоғары бір приемдарда ханымдар мен мырзалар деп айтылмаса, көп айтыла бермейтін. Сол қазір бірақ бәрі осы басында өте қатты қиналды. Мен Құралай ханым деген атпен Инстаграмға шыққанда, алғаш танымал болып шыққанда бәрі өзін өзі ханым деп жариялап ап, бұлғандай қатын деп ренжігендер болды, көптеген жазбалар да болды ол туралы. Бірақ қазір көбісі бұған миларына отырды. Әрбір әйел мен көп қараймын. Жаңағы Айгүл ханым, Айнұр ханым, Гүлнар ханым деп бір-біріне өздерінің де Инстаграмын солай атап, бір-біріне де солай атаған маған өте қатты ұнайды. Сол енді мен Құралай ханыммын. Отбасылық бір мына тәрбиелік мәні бар бала тәрбиесі жөніндегі көптеген әлемнің коучтарының, әлемнің психологтарының, сонау Аристотельдан, Платоннан, сол Сократтан келе жатқан замандағы философиялық ойларды өте жеп-жеңіл қылдырып, қарапайым қылдырып, қазақтың қыздарына, қазақтың жігіттеріне қазір жеткізіп айтып жүрмін. Егер де осы 40 күннің ішінде 40 күн шыдаймын, өмірімді өзгертемін, осы қиналысымнан, осы қарызымнан, осы тығырғымнан шығам деген қыз-жігіттер болса, әлі де кеш емес. Менің алдағы эфирлерім, 7 күннің эфирі YouTube каналымда сақтаулы. Құралай ханым деп YouTube-қа жазып, сол жердегі менің соңғы эфирлерімді посмотреть последние эфиры деген, последние видео дегенді сортировка қоюға болады. YouTube-та сол ол жақта өте көп 200-ден астам эфирлер бар, бірақ сол соңғы эфирлерді, соңғы 7 күнді көріп тыңдап алуға болады. Және YouTube-та өте тез 1.5-2 жылдамдықпен менің осы деген сөздерімді тыңдамай, тездетіп тыңдап алуға болады. Ал енді осы 40 күндік эфирді таңғы 8-де менімен бірге тұрып жаттығуларды жасап, менің айтып жүрген ақпараттарымның бәрін құлағына құйып, эфирдің кезінде отырып тыңдағанның энергиясы тіпті керемет. Ауруға сәт әдет қалмайды дейді ғой. Сондықтан біз ауруларымызды алып тастап, осы 40 күннің ішінде бірге практикада қолдануға, бірде әдеттенуге үйренесіздер. Егер бұрын таңертең тұра алмай жүрсеңіздер, егер де өміріңіздің режимдері өзгеріп кеткен болса, онда жаңағындай таңертең тұруға да жаттығасыздар. Мен қаншама жыл бойы қазірдің өзінде өзімді ешқандай бір жаманшылықтан немесе қандай да бір таңертең тұрмай жатсам, өзімнің бір жалқаулығым болып жатса, өзімнің бір салақтығым болып жатса бір іске деген ешқашан өзімді бұчытымды шығарып балталап ұрмаймын. Психологияның ең басты, ең бірінші бір өзі маған ұғып алған нәрсем, наверное, мен өзімнің жалқаулығыма соны құйып алдым ғой деймін. Алдында бір анекдотты айтып берген болатынмын, ана үлкен 30 жастағы жігіттің, егер тыңдамаған болсаңыздар, алдағы эфирлерді тыңдап көріп алсаңыздар болады. Кез келген өзімнің жаман қасиетімді қабылдадым. Ол қабылдадым дегенде мен оны көбейтіп ары қарай күнделікті өсіре беремін деген емес, мен просто қабылдадым. Иә, мен ұйықтаймын, мен ұйқыны жақсы көремін. Ұйықтағым келген кезде ұйықтаймын. Просто мен қазір осы өзімнің қазіргі уақытымда, қазіргі өмірімде менде мысалы таңертең ерте тұру деген әдетке айналды. Мүмкін бұрын жас кезімде, жас келін кезімде ұйқым, одан кейінгі жылдарда да ұйқы менде жаңағындай
көбірек ұйықтаған кездерім болса, қазір мысалы өзімді соған әдеттендіріп үйретіп жатырмын, және сіздермен бірге әдеттеніп жатырмын. Оны несін жасырайын, айналадағы адамдардың бәрі біледі деген секілді. Мен өзім ешқандай біреудің өмірін айтпаймын, әрдайым өзім өмірімді айтамын. Өзімнің қолданған, тіпті менің туысқандарым, жақындарым ренжіп жатады көп жағдайда. Неге біздің ата текті айтасың, неге бізді айтасың, неге ананы айтасың деп. Бірақ мен ойлаймын, ол бір оларды жек көргеннен немесе жамандағаннан емес, ауруын жасылған өледі дейді ғой. Негізі өзіңнің драмаңа күле қараған адам уже ол біраз нәрсені жеңген адам. Өзіңнің өміріңнің қандай да бір драмаларына оны тықпаштап, оны мына жаққа тығып көрсетпей, бізде бәрі күшті деп бетіңе масканы киіп алып, әп әдемі мен супермін деп отырғаннан ол ешқандай мынандай жараның аузы ашылып жаңағы ішінен іріңі шықпайды. Жараны жаба берсең, мына жерде бір жара болса, оны бүйтіп орай берсең, орай берсең, пакетпен орап, оның сыртына жаңағы қолбақ киіп алсаң, ол жараң ешқашан жазылмайды. Сондықтан мен ойлаймын, мен жаңағындай енді бір белгілі бір жағдайларда өзім үлгеретінде айтқан кезде адамдардың санасына тез кіреді деп. Себебі мен айтып жатқан ақпараттар бүкіл инстаграмда, бүкіл интернетте, бүкіл орыстарда да, қазақтарда толып жатыр. Кейбір қыздар айтып жатады, сіздің сөзіңізден прям миыма фук етіп кіріп кетті, мен соны түсіндім, санам ашылып кетті деп. Неліктен? Себебі сіздің миыңыз, сіздің санаңыз ақпараттарды қабылдамайтындай бір режимде қазір. Себебі ақпарат өте көп, ағып жатқан ақпарат. Ан жақтан біреуге айтып кетеді, біреу ырымын айтып кетеді, біреу тыйымын айтып кетеді, біреу психологиясын айтып кетеді, біреу тәрбиесін айтып кетеді. Сенің миың уже айтады, барыңдаршы, уже шаршадым, иә, как хочу так и буду жить деп. Ал мен жаңағындай өзімнің өмірімнен, мен де сондай болғанмын, сенде де болуы мүмкін, міне давай осылай істеп көр, сонда сенде жақсы болуы мүмкін деген кезде сенің миың уже сеніп бастайды. Ал енді әдеттен озбайын, көп сөйлеп созбайын, бүгінгі тақырып, бүгінгі 8-ші күннің тақырыбы аясаң аяма. Мен кеше көп көре алмаушылық туралы, өсек туралы, жалқаулық туралы, бүкіл жаман качествоны біз осы күндері жүрегімізден шығарып аршып оны түсініп жатырмыз, иә. Енді кішкене сабыр сақтаңыздар деймін. Көп дайректе сұрақтарға қарасам, ал енді таптық, ал енді жалқаулықты таптық, енді не істейміз, одан қалай құтыламыз, оның арасында құтылатын нәрселерді мен сізге айтып келе жатырмын. Егер совсем ол сізге миыңызға кірмей, түсініп болмай, жалқаулығыңыздан шынымен құтылуға ешқандай бір сізге сезімдер пайда болмаса, онда кішкене шыдаңыз. Мына күндердегі ақпараттардың бәрі ақырын-ақырын сіздің миыңыздағы қабықтарды ашу арқылы соңғы күндерде мен берген техникалар сізге шынымен керемет кіретін болады, иә. Бұл лекциялар сіздерге қазір мына сананы ашуға, түсініп келуге, кәдімгі қабылдауға осы ақпараттарды алып келеді. Әсіресе мына таңғы эфирлердің, таңда тұрып тыңдаған эфирлердің, әлі мысалы тамағыңды ішпей тұрып, әлі ұйқыңда күні бойы, түні бойы демалып ұйықтап тұрғаннан кейін бұл нәрсе терең жақсы отырады. Кешке қарай эфирге шықпайтынымның менің несі осы. Кешке қарай адам шаршаған кезде уже адам ұйықтап жатады, жарты сөз кіреді, жарты сөз кірмейді. Таңертең нақты мына күшке мініп тұрған кезде адам өзімен өзі айналысуы өте оңай болады. Енді кешегі тақырып, жалқаулық, қызғаныш, осылардың барлығын көп адамдар айтып жатыр. Жаңағындай, неге мысалы ана адамда ол бар, бірақ ол деген өліп қалмай өмір сүріп жүр ғой. Мен білемін, ана менің деген подругам деген қызғаншақ, көре алмайды, жалқау, маубас, андай мындай, бірақ ол деген бақытты, бай, күйеуді жақсы көріп жүр, өйтіп жүр, бүйтіп жүр дейді. Сосын мен айтамын, ондай қыздар, ондай ойлар келіп жатса, мысалы ой құралай мазамызды алды, қанша күннен бері біздің жалқаулығымызды аршып, көре алмаушылығымызды аршып, иә, мүмкін сіздің подругаңыз одан да күшті өмір сүретін бе еді, егер де өзінің бойындағы сол качестволарды алып тастаса. Мысалы ол мүмкін атақты, абыройлы, керемет жұлдыз, звезда, супер пупер бірдеңке болып кетер ме еді. Ол өзінің деңгейінде, демек Құдай біреуге шөмішпен береді дейді бақты, біреуге жаңа бөшкемен береді дейді. Демек оның бағы сол бөшкемен берілген, бірақ ол соны жөмішпен қасықтап ішіп отыр, иә. Сол себебі неден? Себебі жаңағы өзінің қызғаншақтығы, көре алмаушылығы, тағы басқа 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 басқа, иә. Біздің қазақтың негізі өсе алмайтынымыз содан. Кішкене ғана басымызға бақ қонса, қасымыздағы жаңағы өзіміздің ішіміздегі көре алмаушылық, қызғаныш анамына өтіп кетеді, біз ары қарай өсе алмай қаламыз. Негізі мына көре алмаушылықтың бір несі, мысалы бір банкаға тарақандарды салсаң, бір тарақан шығып бара жатса, ол тарақанды артындағылар тартады дейді, стоять деп, жаңағы краптар артқа қарай, иә. Біздің қазақта сол қасиет бар, біреу дүмені өлмелеп шығып бара жатса, артынан фук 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 тартамыз. Негізі бір ұғып алу керек, иә. Мысалы қазақта сөз бар,
жаңағы бір анадан алтау туса дейді, алтаудың біреуі абадан туылады дейді. Абадан деген лучшая версия, бір күштірек түрі қазақтың сөзі абадан. Алтаудың біреуі абадан болса дейді, біреу алтау туады дейді, сол абадан атқа отырса дейді, абадан таққа отырса қалғандар атқа отырады дейді. Бұл жаңа Омар Жәлелдің сөзі. Алтаудан біреу абадан туады, мысалы алты бала болса, соның біреу абадан болады. Абадан таққа отырса, қалғандар атқа отырады дейді. Жаңағы алтауды бүкіл қазақ деп ойласаңыздар, біздің мысалы арамыздағы біреудің бір жоғары миының деңгейінің, санасының деңгейінің, махаббатының деңгейінің, интеллектінің деңгейінің жоғары өссе, ол қалған қанша адам тартып кетеді. Біз керісінше, бізде өзі биліктің өзінде де сол. Бірақ та өзі ғана өсіп алып, қалғандарын бәрін өшіруге. Біздің қазақтың қанында бар қасиеті, өзі ғана өсіп, белгілі бір көп қана өсіп, қалғандарын бәрі әйтеуір. Сондықтан бұрын мен ең бірінші 2000 жылдар психологияға келгенде айналамнан байқайтынмын. Мықты адамдар болатын, сол кезде жаңағы сезон деген журналдар болатын, неше түрлі журналдар болатын. Сол жерде қазақтың элитасын сезінетінмін. Бар ғой, қазақта элита адамдар, мықты адамдар. Осы мен қазір Қошмамбетте отырып жеткен әңгімеге жетіп алған миллионерлер, қыздар, жігіттер бар ғой, неге бұлар айтпайды? Неге өздері ғана жетіп алып тасада бітіп отыр деп? Сол кезде мен жүрегімде оянған болатын. Белгілі бір жетістікке жетсем, нәтиже көрсете алатындай жетістікке жеткен кезде мен бүкіл әлемге айғайлап айтатын боламын. Ол кезде кішкентай ғана Қошмамбетінде өзімнің айналама айтып бастадым. Қазір одан кейін бүкіл Қазақстанға айтып бастадым, и ол әдетке айналып кетті. Қаншама қыз келіншектер, жігіттер қазір мені айтуды, өзінің жетістігін айтуды бір әдетке айналдырды. Бізде көбінесе андай жетістігіңді айтпа, көрсетпе, бала тусаң көрсетпе, машина алсаң көрсетпе, көз тиет, сөз тиет деп бір керісінше бір жабайылықтың көрінісін өзімізге культ қылып алғанбыз, мәдениет қылып. Керісінше мына жақсылықпен бөлісу керек. Жақсылықпен бөлісу. Бізде біреу бірдеңкесін көрсетіп болса, машинесін бітті. Анау деген оңбаған, оның күйі оны қаншама еңбекпен тауып берсе де, ол оңбаған, ол государствадан жеген, ол ананы бүйткен, оннан сүйткен. Керісінше жаңағындай үлгі болу үшін, жақсылыққа үлгі болу үшін, басқалар соған тырысу үшін, менің ойымша, мына жақсы нәрселерді көбірек айту керек секілді. Айту арқылы мына оянбай жатқан, ұйықтап жатқан адамдардың санасы оянып, мынау да біз негізі мына армандауды білмейміз. Особенно қазақтар армандауды білмейміз. Ойымыздан бір идея шығып, деп бүйтіп армандай алмаймыз. Бізде керісінше қасымыздағы қарақат, құралай, Айнұр, Айгүл біреулер киім кисе, сол киімді барып киеміз, немесе біреу бірдеңке шығарса, соң артынан бәріміз соны шығаруға тырысамыз. Потому что біздің өзімізде идея деген нәрсе жабық. Идея не үшін жабылады? Сана жабылған кезде. Шығармашылық қай кезде жабылады? Жүрек жабылған кезде. Байқасаңыздар, суретшілер, мен ана жолы Бөбетауында Аманат деген академик кісімен таныстым. Қандай идеялар шығарған, қандай суреттер шығарған, ішінен жанынан шығады. Адамның жүрегі ашық кезде. Менің сабақтарым, мына 40 күндік сабақтарым, сіздің мына қазір чакра деп айтамыз ғой, өйтіп айтуға да қорқып қалдым ғой қазір. Серік қостың, ширік қостың деп, кәдімгі жүректегі қуат көзін, адамның жүрегін, махаббатын, әлемге деген махаббатын ашқан кезде, сіз берген кезде, сіз ашқан кезде, сіз қабылдаған кезде адамдарды жүректегі шығармашылығыңыз ашады. Сол кезде оянады, мынандай бір өзіңізден идея оянады. Керемет бір тігінші болсаңыз модельдің, немесе керемет бір жаңағы тамақ пісіретін болсаңыз жаңа тамақтың үлгісін, торттың бір түрін, немесе бизнеста өзіңіздің жаңа проекттарыңызды. Қай кезде идея жабық болып қалады? Жүрек жабық кезде. Жүрек тарс етіп жабылып қалған кезде, жүрек немен жабылады? Мен қанша күннен айтып жатырмыз, өсек, өтірік, қызғаншақтық, жек көру, көре алмау, енді бүгінгі мына аяу, енді аясаң аяма дейді қазақ, балаңды аясаң аяма дейді, келініңді аясаң аяма дейді. Біз мына жалеть, орысшасы жалеть, прям жазып қойсаңыздар болады, аяу, жалеть. Біз адамды аяған сайын оған аянышты өмір сыйлайды екенбіз. Мен кеше беру туралы айтқан болатынмын. Егер де сенен біреу жоқлап бірдеңкені тартып атса, беру деп, осы нәрсені көбісі түсінбей қалды. Бұл жерде де грань тонкая. Негізі мен жаңағындай обобщенно айтамын. Мысалы, беру керек қай кезде сенен периодически біреу уже сұрап, сол өміріндегі нәрсе қайталана берсе, уже беріп тыну керек та. Уже мә, алыңдаршы болды деп. Сен жаңағындай жүрегімен даже беріп отқанда, орыстарда мынандай сөз бар, рука дающая болеет дейді.
рука дающая заболевает дейді ма орысша грамматикасын дұрыс деймін адам берген кезде қол ауырады екен қазақша түсінік адам біреуге бірдеңке берген кезде қол ауырады екен сонда мына біз біреуге беріп аламыз да қолымыз ауырып жүріп берсек ол берген адамға да алған адамға да қиын болады екен бір жаңа кеше бір келіншек жазады мен қайнымды осы қанша жыл бойы беріп келе жатырмын ол уже деген соған үйреніп алған ағасының жаңағы оған бере бергеніне ол жаңағы масыл болып қалды өйтіп қалды бүйтіп қалды немесе жаңағындай ол өсіп жатқан жоқ ол бүйтіп жатқан жоқ ол жаңағы біздің арқамызда өмір сүріп жатыр деп иә значит сіздің қолыңыз ауырып беріп жатырсыз қолыңды бересіз бірақ қолыңыз ауырады ол ауырған қолмен оның төбесіне бір раз оған постоянно жаңағыдай нетесіз негізі мына берген адамды алған адам өте қатты жек көреді бессознательно осыны жаттап алыңыздар менен көп сұрайды қарыз беруге бола ма деп қарыз берген қаншалықты дұрыс деп негізі қазақтың жаңағы біреудің қиналысынан шығарып біреудің қажетін ашып біреудің қаражатын жаңағы көмектесіп жіберу өте дұрыс нәрсе егер ол оны жақсылыққа пайдаланып жатса иә ал енді керісінше периодты түрде сіз постоянно біреулерге қарыз беріп беріп өміріңізде уже берілмей алынбай қалған қарыздар қаншама болса демек немесе бір адамға постоянно беріп жүресіз иә сіз беріп мен өзімнің өмірімде бар мен өзімнің бір жақсы жақын жақсы көретін туыс сіңілімді жұмысқа алдым қасымда қанша жыл бірге жұмыс істеп жүрді иә естіп те отыратын шығар аяғында біз екеуміздің отношениеміз быт шыт болды неліктен ол жаңағы почти менімен бір екі үш жас қана кіші өзімнің сіңілім мен оған постоянно бере бердім қасымда жүргеннен кейін бере бердім мына қанша адамдар бір бірін жақсы көрсе де қаншама туыстық сіңілдік достық негізі ең басты қағида менде қазір жаңағы жұмысқа өзім туыстарымды алмау иә мен сол ситуациядан кейін осыны түсіндім мен оны аяп бере бердім бірақ ол адамның жүрегінде маған деген жаңағы жек көру ояна береді екен иә мен көп бере берген сайын мына өзіңнің махаббатыңмен тұншықтырып жібергің келсе өзіңнің ақшаңмен энергияңмен тұншықтырып жібергің келсе адамға көбірек беріп тастау керек міне аяп иә аяп ол жаңағы жалғыз ғой оның жаңағы баласы бар ғой оның жаңағы үйі жоқ қой оның жаңағы бірдеңке деп беру арқылы ол бессознательно ішінде мен жек көріп тұрады екен ол құдайға неге құралайда бар неге менде жоқ мен берген сайын өзімнің мынандай бір тәкаппарлығымды эгомды бальзам жағады екен мен сондай керемет әйелмін мен көмектесем, мен туыстарым бәріне көмектесем, мен прям супермін мен кереметпін деп оның белгілі бір өмірден алатын сабақтарын алдын алып барып жаңағы ол каждая душа әрбір жан өзі бір белгілі бір өмірінде тағдырдың сабақтарын алады сіздің қайныңыз болсын сіздің сіңіліңіз болсын оның өмірінде мысалы ақша табу деген сабақ тұрады иә мысалы ақша табу өзінің нанын тауып жеу бірақ мен оны бір жыл бойы екі жыл бойы үш жыл бойы асырай беремін ол сабақтан өтпейді мысалы менде былтырлары бір қызбен екеуміз жақсы араласып осы инстаграмда әлі де араласамыз сол қыз айтады екі күйеуге шықтым дейді екі күйеуімнен екі балам бар екеуінен де ажырастым енді қазір тағы да күйеу іздеп ең бірінші маған менімен сөйлескендегі өзінің запросы сұранысы мен жаңағындай бай мені асырайтын мені керемет қып жаңағы дубайға жіберетін мені керемет квартира алып беретін үй алып беретін машина алып беретін асырайтын бай керек осы екі баламмен алатын мен әдемімін мен красавицамын менің осындай түрім бар менің ойым бар менің бірақ мен ақша тапқым келмейді мен жаңағыдай бір байдың аяғы арқасына бүйтіп отырсам сосын ол мені асыраса дейді сонда ең басты сол кезде мен айтамын сен уже құдай екі рет шатастырды бірінші күйеуің де бай болды екінші күйеуің де қуатты жақсы жігіт болды бай қуатты ақшасы бар дүниесі бар бірақ неге екеуінен де ажырасып кеттің себебі сен жаңағыдай өз наныңды өзің тауып жемеген кезде сенің жаныңдағы сол сабақ сенің жаңағы сен мына ең адамға мысалы сенің жаныңда білмейсің ғой қандай сабақтар саған келді туыстық қатынасты реттеу ма күйеудің қатынасын реттеу ма жоқ жаңағыдай ақша табу ма тамақ табу ма иә жан жақтағы емтихандардан саған құдай қандай емтихан берді әрқайсысынан зачет беске алып үйренуің керек сен қашқан сайын жоқ мен ақша таппаймын мені біреу асырасын мен үйренбеймін ақша табуды мені бұрын әкем асырады одан кейін ағам асырады одан кейін мамам асырады одан кейін күйеуім асырасын деген сайын ол
сол асырап та жүрсе күйеуің, сенен кете алмай үш балаң бар, ипотекаң бар, ол бір күні или сені асырамай қалуы мүмкін, или асырап жүрсе де төбеңнен тоқпақтап жүріп ақша беруі мүмкін. Сенің жаңағы күнделікті, сенің үйде отырғаныңды, сүйкімсіздігіңді, сенің ақша таба алмайтыныңды, сенің, сондықтан мен жаңағы айтам, я, негізі күйеуге шыққан жақсы, күйеумен тұрған жақсы, күйеуіңді жақсы көрген жақсы, оның асыраушысы болған жақсы, бәрі жақсы. Бірақ мысалы, біреуге толыққанды сеніп кетуге болмайды. Ондай көп менде, мысалы, 40-қа келдім, 20 жыл 5 бала таптым, күйеу менде екінші әйел алып та кетіп қалды. Мен мені қазір какой-то бір жалование айына осын жақша береді, сонымен өмір сүріп жатырмыз. Балаларға да қарамайды, өзіме де қарамайды деген секілді, иә. Құдай сақтасын, неше түрлі ситуациялар болып жатады, иә. Кішкене де болса, өзіңіздің іштегі мастерство, навык, қандай да бір тігіншілік қасиет, қандай да бір білім, ағылшын тілі, мына жалқаулықты жеңіп, өзіңе бірдеңкелерді бастап беру керек. Мысалы, сіз жатқан кезде мен сіздің үстіңізге барып көрпеңізді жабайын. Сіз қатты жаурап жатырсыз. Мен сіздің көрпеңізді жабайын. Сізге бәрібір мына шетінен жел соғатын болады, табаныңыздан жел соғатын болады. Немесе желкеңізге дұрыс, мен сізді чувствовать етпеймін. Сіздің қай жеріңізден жел соғып жатқанын. Иә? Егер де көрпеңізді өзіңіз бір тиянақтап, мына шетін тартып, аяғыңызды жауып бетіп жауып алсаңыз, сізге ыңғайлы болады. Иә? Әр адам өзінің сезімін өзі жақсы түсінеді. Өзіне жақсы не керек екен өзі жақсы сөйт. Бұл жерде мен күйеуден ажырасып кетіп, ойбай там, өзің жалғыз карьеристка болып, жаңағы о деп шауып кетудің керек жоқ. Мен әрдайым айтам, без фанатизма. Не істесеңде без фанатизма, әдемі ортасын. Бізде қазақтарда қандай от крайности в крайности секіріп жатамыз, ол мына жақтан жоғалып, мына жақтан олап жатамыз, әдемі ортасын. Күйеумен тұрған кезде де, жаңағы өзің жалғыз тұрсаң да, әрбір өмірдің сабақтарын саған келіп жатыр ма, соны дұрыс беспен әдемі қып саналы түрде деген осы сөзді прям жаттап алу керек та адамдарға. Прям сол саналы түрде, саналы сағаттар деген техника бар, мен оны бұрын бір эфирлерімде берген болатынмын, осы сабақтардың аяғына қарай беремін, техникалардың бәрін аяқ жақтарында беремін. Қазір сіздерге важны лекциялар түсініп алу, иә. Енді мына аяушылық туралы. Кез келген адамды аяу арқылы өзіңнен баста. Өзіңді аяу арқылы сен өзіңнің жолдарыңды жауап береді екенсің, иә. Мен сондай сорлымын, мен қолымнан ештеңке келмейді, мені вообще көмектесіндерші, мені вообще күйеуге алындаршы, мен сондай әдемімін ғой, жаңағы, или женитесь на мне, қыздар үйлендерші маған, там жігіттер мені алындаршы, немесе мама мені бақшы, папа мені асырашы, аға маған ақша берші, жаңа жұмысқа барып жұмысшыға жылау деген, басшыға жылау, осының бәрі аяушылық. Өзіңді аяу арқылы, басқаларды аяу арқылы сен өзіңді аянышты қылады екенсің. Басқалардың көзінде, әлемнің кеңістіктің көзінде, вообще Құдайдың алдында өзіңді аянышты қылады екенсің. Негізі, ең бірінші адамның Құдайға келген кезіндегі этапы, деңгейі, мен сіздерге айттым ғой, күйеуге табын ба, Құдайға табын. Иә? Негізі күйеуге табыну керек. Күйеу сенің маңдайыңдағы тәжің. Күйеу сенің Құдайдың сыйға берген бір, білмеймін, ол ондай деңгейге жетіп, ол нәрсені түсіну деген это вообще кайф дүние. Но сен егер де қазір күйеуіңмен арпалысып жүрсең, бір деңгейді таба алмай жүрсең, сұрақтарыңа жауап таба алмасаң, Құдайдан сұра дедім, иә. Құдайдан сұра, Құдайға жыла. Ең бірінші адамның мына Құдайға келгендегі деңгейі бұл жылау. Жылау, сұрау. Күнделікті жаңағы 40 күн болсын, 50 күн болсын, 1 ай болсын, 3 ай болсын. Я Аллам, неге мені бүйтіп қойдың, Құдайым-ай, мені кешірші, менің өміріме үй берші, күй берші, күйеу берші, бала берші деп жылау. Не? Адамның санасы оянған сайын, ең бір жоғарғы адамның өсу этапындағы деңгейі бұл жаңағыдай рахмет. Таңертең ояна салып, көзіңнің ішінде я Аллам, алғыс. Осы төсегіме, осы қасымдағы күйеуіме, балаларыма деген алғыстың деңгейіне жетсеңіз, сол деңгейіңізді өзіңіздің жылап сұраудан бөлек. Негізі Құдайдан бәтеңкеңнің бауы үзілсе де сұра дейді. Бірақ жаңағы егер де зарлаудың, жылаудың, аяушылықтың этапынан келесі бір деңгейге өтіп, благодарность, алғыстың деңгейіне жетіп алсаңыз, міне бұл нағыз мықты, ішіндегі діні мықты, ділі мықты, өзінің өміріндегі сұрақтарын өзі шеше алатын адам ретінде қалыптасасыз. Сондықтан миыңызға кірмей жатса да, жылағыңыз келіп, аянышты, өлігіңіз келіп қиналып тұрсаңыз да, алғыстан бастаңыз. Алғыс деген нәрсенің энергиясы
мысалы өсектің энергиясы қалай адамды құрдымға жіберсе, қызғаныштың энергиясы қалай сіздің бүкіл шығармашылығыңызды, махаббатыңызды, талантыңызды жапса, алғыстың энергиясы соны бүйтіп аршып алады. Алғыс, аяғыңызды басқан сайын жаңа бір зданияға кірдіңіз бе, тұтқан ұстадыңыз ба? Рахмет Аллам. Тірі болғаныма рахмет, аяғымды басып жүргенім. Жан-жақта неше түрлі историялар болып жатыр, я? Неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Құдай сақтасын. Аман есен, бауыңыз бүтін, балаларыңыз аман, көзіңіздің алдында ойын, осы алғыстың энергиясын кіргізіңіз. Аяушылықты, қызғанышты, жамандықтың бәрін шешетін осы энергия. Аясаң, аяма дейді, я? Мен өзімнің өмірімнен қайтадан айтайын, ешкімнен туысқандарымнан шықамасын. Мені жас кезімнен белгілі бір өзім аяғыма тұрып кеткенше ешкім аямаған екен. Жаңа әкем 16 жасында қайтыс болды. Одан кейін мен студент кезімде жаз айларында лагерьде жұмыс істедім. Лагерьде жаңа 300 бала бар. Оларға айғайлап тұрып, жаңа оларды стройға тұрғызу 17-18 жастан, 95-96 жылдар, иә. Айғайлап тұрып, таңғы сағат 6-та тұрып, оларды оятып, оларды тамаққа сүйреп, оларды сосын сабаққа сүйреп, оларды жаңағы лагерь деген пионерский лагерь, ол кезде пионерлер болды ма, болмады ма, кәдімгі балалардың жазда демалатын лагерьлерінде, как вожатый, как жаңағы көмекші, жаңағы вожатыйдың көмекшісі, сондай-сондай істерді атқаратын. Жаз бойы, шай бойы жұмыс істеп, өзімнің киімімді, жолымды, бірінен келемді ақтап тауып алатын мамама көмектесіп. Себебі Нарынқолдан атаным, мамам жаңадан көшіп келді, өзі 40 жасында күйеуінен айырылды, тағы бауырларым бәрі жаз, бәріміз жаңағы шиттей бала шаға дейді ғой енді ол кезде. Оның үстіне 90-шы жылдардың, нағыз 95-96 жылдардың кризисі, жаңағындай нан бар, Құдайға шүкір, бірақ жаңағындай қазіргідей ролтон, жаңағындай бір ағылып түгіліп жатқан дүние жоқ болатын. Сол кездерде, мысалы, егер де сол кезде мені, мысалы, біреу аяп, маған ақшасын беріп, мен үйде бүйтіп жылы жауап отырғызып қойса, мүмкін қазіргідей мықтылық, қазіргідей күштілік менде болмас па еді, иә? Осылай алты баланы тәрбиелеп, осылай энергия. Себебі сол замандардан менде сол ешкім мені күйеуге шыққаннан кейін де менде сондай бір мені біреу аяп, жаңағындай ойбай, сенің әкел балаңды бағып берейін, ойбай, сенің әкел бірдеңкені істеп берейін, үйіңді салып берейін, мә, сенің жаңағы деген секілді болған жоқ. Өзіміз Талғат екеуміз өзіміз жаңағы бүкіл нәрсені проблемаларымызды өзіміз шешіп, қарыздарымызды өзіміз жауып, жаңағы өзіміздің тойымызды өзіміз жасап деген секілді сондай проблемалардан өттік, иә. Сол нәрсе бізді шыңдады, жолдасымды да мені де. Сондықтан бұны неғып айтып жатырмын? Бұны айтып жатқаным, хаттар өте көп. Зарлаған, жылаған, еңіреген, мені енем ұрса береді, мен енем баламды бақпайды, менің жаңағы бір туысым менің үй салған кезде бір кілем әкеп берген жоқ, немесе пешімізді жасап берген жоқ, немесе жаңағы менің шешем мені жұмысқа салып қойды, менің әкем мені бүйтіп қойды. Мен енді зарлаған, жылаған адамдар өте көп, иә. Бұл тек қана сіздің белгілі бір өмірдегі сіздің жаныңыздың жасайтын жұмыстарын тапсыратын емтиханының ұстаздар. Негізі аямаған бала мықты өседі. Мысалы, бір семьяда 5 баласы болса, мамасы қайсысын аяп кетеді, сол бала кішкене әлсіздеу болады. Басқа бауырларына бер, ана балам қиналып қалды, ол балам байқұс бүйтіп баған, ол балам деген байқұс ауру, немесе ол балам байқұс дипломы жоқ, давайте сендер жиналыңдар да осыған той жасап беріңдер, давайте сендер бүйтіп беріңдер деген, сол баланың миында масылдық психология дами бастайды. Оны елдің бәрі аяғаннан кейін ол жанындай былжыраған, бос, өзінің сабағын алмайтын болады. Және ол адамға өмірлік сабақтар периодты түрде қайталанып келе беретін болады. Тек қана түрі басқа болады адамдардың, бірақ ол сол қайтып өзіне келе беретін болады. Сондықтан негізінде жаңағы баланы да, қызды да маған көбісі айтып жатады, аямау керек. Жаңағы қызыңды Европаға жіберіп, екінші қызыңды Америкаға жіберіп, қалай қорықпайсың, қыздарды қалай сөйтіп бауға қорықпайсың деп, иә. Менің әкем 69 жылы Заветке оқуға түскен, Алматыдағы ветеринарный институтқа. Нарынқолдан келіп, ол кезде автобустар жүрмейді, мынандай газ 51 дейді ма, сондайдың несінде төбесінде отырып, кітабын арқалап барып, мамасы Даярка менің әжем, жаңағы сол Даярканың баласы білім қуып сол Завет университетіне барған, е. Ол кездегі 350 километр шақырым біздің Нарынқол мен Алматының ортасы. Мынандай жаңағы серпантин деп айтады, мынандай перевалдар ол кезде. Қазір ол кішкене жол түзу, жол оңай, е. Кезінде ол қандай 12 сағаттық, 14 сағаттық, тіпті бір 20 сағат уақыт кететін жол болған. Қазір Америкаға да 20 сағатта жетесің. Қазір Европаға Камиля 6 сағатта жетеді. Сол кезде менің әкемді әжем аяп, балам
сен ана 20 сағат жол жүріп өңкей орыстардың арасына бір түйір адамың жоқ таныс. Ол кезде Алматыда ешқандай ешкім пропискаға тұрғызбаған ауылдан деген балаларды ол жерде ол сол сондай заң болған. Орыстар немесе жаңағы сол жерде туылған адамдар ғана пропискаға отыратын. Әйтеуір қазақтар ілініп салынып аннан кіріп мыннан кіріп әйтеуір білмеймін взятка берді ме екен әйтеуір кіріп өмір сүріп кеткен Алматыда, иә. Сонда қазір санасаң бұрынғы жылдамдықпен дура сол қазір солай. Зато менің әкем жаңа оқуын оқыды 5 жыл, иә, одан кейін жақсы қызметтерді істеді, өсті, өнді, бала шағасын тәрбиеледі. Сол секілді қазір мен Камиланы аяп, жоқ қызым, сен менің жанымда осы Астанада университет көп, ана жерде оқисың, мына жерде оқисың, мен қасымда отырасың десем, оның бір өсу деңгейі белгілі бір осы ауылдық. Сол кезде әкем ауылда қалай қалып қалды, тура солай деңгейде қалып кетуі мүмкін, иә. Ел көрсін, жер көрсін, заман дамып жатыр. Өзінің оқу арқылы қазақ тілін өте қатты жақсы оқып біледі, орыс тілін жақсы біледі, ағылшынды біледі. Ертең сол білімімен жаңағы еліне келіп сол нәрсені ары қарай көмектесетініне, өзінің өмірлік деңгейлерін қандай да бір самостоятельный өмірді мен қызыма тіледім. Өзінің жаңағы аяған жоқпын. Қазір оның күнде тамағын беріп мына жерде, иә, шу уақыт қасында үлбіретіп киіндіріп бір қазір өзінің квартирасын өзі тауып өзі төлеп өзі іздеп деген секілді ол жаңағы өзінің өміріне бір самостоятельный өмірге алдыға шыға береді деп ойлаймын. Оның өзінің бір жанының жаңағы бір сабақтарына өзі жауап береді деп, иә. Жас кезінен балаға жаңағы өзбектер еврейлер дейді ма қай ұлт деді бір теңге береді екен да 18-ге толған баласын фук далаға шығарып жібереді екен, бар да мынаны 2 теңге қылып келді, иә. Сол балалар сол адамдар миллионер болады екен. Сондықтан аясаң аяма деген енді ол жаңағындай менің сөздерімді прямой қабылдап маған хат жазатындарға таңғаламын да, или түсініксіз әлем ба, или мен түсініксіз сөйлеймін ба, әлде ана қазақтың қатын қағыс естейді қалғанын ертең естейді деген сөзі ма прямой қабылдайды да, сонда мен баламды далаға қуып жіберемін ба деп, иә, жаңағы күйеуіммен бірдеңесе не сонда мен күйеуіммен ажырасып кетемін ба деген сұрақтар келген кезде мен жаңағыдай өзіме өзім таңғаламын. Сондықтан ең бірінші бүгінгі сіздердің үйренетін нәрселеріңіз ол өзіңді аямау. Өзіңді аямау, негізі әйел адам өзін аяу керек, өзін жақсы көру керек, өзін нету керек. Ол жағдай жақсы әйелдер. Олардың әке шешелері бұл проблеманың бәрін шешіп тастаған, біздегі қазір бар проблемалар. Егер де сіз менің осы психолог керек деп менің сіз қазір жеке консультациямда отырған сектісіз ғой, иә, сіз менің жаңағы сабақтарымды түсінгіңіз келіп өміріңіздің бір депрессиясынан стрессінен проблемасынан шыққыңыз келіп сұрақтарыңызға жауап іздеп отырсаңыз, демек сіз олар емессіз. Сізге прям четко жаңағындай қазір өзіңіздің аяушылық қинас, сіздің кешегі өміріңіздегі қандай да бір мінезіңіз, әдеттеріңіз сіздің бүгінгі тығырып қалып келді, бүгінгі қиындық қалып келді, бүгінгі қарыз қалып келді, бүгінгі күйеуіңізбен осы проблема қалып келді. Демек хотя бы 40 күн эксперимент жасаңызшы. 40 күн хотя бы менімен бірге өсіп жүріп нағыз бірдеңке айтып жатыр ау, осыны бір жасап көрейінші деп жасап көріңізші. Егер де дым өзгеріс жоқ, вообще ештеңке, қара бұлт, түнек, тұман болып жатса, онда кешіріңіз, уақытыңызды алғаныма кешіріңіз, иә, ары қарай өз өміріңізді түсіре беріңіз. Бірақ мен білемін, орыстар айтады понимание придет потом деп. Кез келген нәрсенің ақпараты ол бірінші отыру керек, иә. Сіздің бойыңыздағы бүкіл жаманшылықтар шығу керек, одан кейін барып бұл нәрселер жаңағыдай жақсылап тұрып адамның жүрегіне отырғаннан кейін ғана барып содан кейін ғана барып өзгерістер пайда болады. Негізі егер де шынымен бірінші күннен бастап 40 күн осы жаны қиналып тұрған адам, тығырыққа тіреліп тұрған адам осы менімен бірге осыны жасаса, нәтиже шынымен супер болады, нәтиже өте тамаша болады. Көзге көрінбейтін бір энергия сізді жоғары қарай жаңалыққа, жақсылыққа алып кететін болады. Сол ғой, мен мысалы көптеген қыздар айтып жатады, сіздің семинарыңызға барып балалы болдым, сіздің семинарға барғаннан кейін баспаналы болдым. Осы семинардың ол менің бір қандай да бір әулиелік немесе бір кашпировский қасиетім емес, ол деген адамның санасы ашылып түсінік келіп қабылдап кешіргеннен кейін жаңағы жаңа энергиямен, жаңа қозғалыспен, жаңа нәрсемен алдыға басуы. Ал енді осы аяушылық туралы тағы да ұмытқан қандай нем бар? Аяушылық туралы жаңағы ешкімге масылдық психологияны енгізбейміз. Мысалы адам жерде құлап жатыр, иә, мен барып оны көтерсем маған өте қиын болады. Тяжело ана адамды көтеру деген, жатқан адам өте ауыр болады ғой. Мысалы жатқан адамдарды баққан адамдар біледі. Ал егер де адам өзі құлшынып тұрып жүрсе, мен оны уже жетектеп жүруім маған оңай болады. Сондықтан жетектелуге күш беріңіз, иә. Сіздерді біреу көтеруіне, осы мен секілді кітаптар, любой бір нәрсе сізді ары қарай жетектеуіне өзіңіз ықпал етіңіз. Жаңағыдай мені аяңдар деп бүкіл кеңістікке талтайып жатып давайте мені көтеріңдер, мені тұрғызыңдар, мені миллионер қылыңдар, мені ақылды қылыңдар, мені қандай қылыңдар деген сайын сізді кеңістік көтеруіне өте қиын болады.
Өзіңіз бірінші басыңызды көтеріңіз керек. Өзіңіз уже денеңізді көтеріңіз керек. Аяғыңыз тұрмай жатса да денеңізбен былай көтеріліп, жандай сізді алдыға сүйрегісі келген адамның артынан жандай өзіңіз бір ықпал етуіңіз керек. Күйге шықпай жүрген қыздардың жүрегінде аяушылық өте көп болады. Өзін-өзі аяушылық. Осы қасиеттен арылыңыз. Сонда сіздің бойдақтық өміріңіз кетеді. Әр дайым жаңағындай мен қанша қыздармен де ол менің өзімнің статистикам маған келгенде иә бұл субъективті дейді ғой өзімнің ғана сондықтан тағы да не определяемся ренжімейміз егер біреудің шымына біреудің қытығына тиіп кетсем аяушылық өзін өзі аяушылық сезім жоғалған кезде күйеуге сол күні кетесіз прям ұзақ кетіп тұрып кетесіз қай жерден сіз өзіңізді аяп жүрсіз соны прям список қылып жазыңыз өзіңізді жаңдай күні бойы жылап еңіреп мен ана жерде мындай болып жатыр еді менде мына жерде мынандай болып жатыр еді мен деген сондай бейшарамын сондай мен осы сөздердің барлығы осындай ойдың өзі не то что сөз иә мына қазір сөздің заманы емес уже ойдың заманы болып кеткен бұрын біз сөз тазаласақ қазір уже ой тазалайтын заман мысалы баяғыда пәленбай ғасыр бұрын біздің эрамызға дейін может адамдар бір бірін өлтірді бірін бірі кесті жеді бірінің етін бірі жеді иә потому что жабайылық иә сондай болған деп негізі жаңағы болжап жатады ғой көбінесе адамдар бір бірін жаңағы неше түрлі жағдайлар болады одан кейін адамдар соғыстың бір белгілі бір этапына келгенде түсінді что соғысу адамдар бірін бірі өлтіру біреуіне артынан барып қанжар тығу біреудің басын жұлып тастау ол деген адамдарға тек қана зиян келетінін түсінді адамдардың дамымайтынын адамдардың бір бірінің тіпті қалалардың жоқ болып кеткенін біздің мына отырар секілді одан кейін адамдар ақырындап соғысты азайтты тайпа тайпамен ел елмен соғысты азайтты адамдардың өмірлері ұзақ бола бастады бұрын 30 жыл өмір сүрсе қазір 50 жыл өмір сүре бастады ұзақтығы соғыстар ақырын азайған кезде адамдар гигиена дене тазалығын тазалай бастады иә адамдар қандай да бір қолын жуу арқылы денесін жуу арқылы мына бүкіл паразиттардан бит немесе жаңа басқа қотыр тазалана бастады одан кейінгі жаңа оба ауруы туберкулез ауруы барлығы бір тазалық болған кезде гигиена болған кезде адамдарда жақсаратын адамның өмір жасы ұзаратынын түсінді гигиена гигиена деп мысалы көбінесе 19-ші 20-ші ғасырда өте қатты мына совет үкіметі келген кезде бүкіл санэпидстанциялар бүкіл адамның өміріне вирустар антивирустар балаларға түрлі жаңағы вакциналарды салу арқылы адамның өмір жасын ұзақтырды уже міне 60-70-ке дейін 20-ші ғасырда уже адамдар кішкене 80-ге де өмір сүріп жатты иә соғыс азайды жаңағы кір грязь вирус азайды адамдар уже өмір сүре бастады ұзағырақ одан кейін мына 80-ші жылдардың аяғында батыста әсіресе батыста енді 50-ші жылдарда басталды бізде орыстарда уже 80-ші жылдарда басталды қазақтарда міне 2000-ші жылдарда басталды иә қалай біз отстаем от жаңағы цивилизация от не дейді мынандай интеллектуальный бір өсуден иә сонда олар түсінді ой сөз адам сөзі арқылы өзінің өміріне қандай да бір блоктар қоятынын дамымайтынын төмен түсіп қалатынын түсінді иә мысалы ничего себе десең ничего себе иә орысша маған ештеңке емес маған ештеңке керек жоқ деген сөз сен вселенныйға уже сөзіңді дейсің сонда мына аффирмациялар шыға бастады сол жаңағы Джозеф Мерфи Луиза Хей түрлі түрлі адамдардың жақсы сөз сөйлеңдер жақсы сөз жарымыз деп ол біздің қазақта да бар иә сол нәрсені біз қайтадан сөзімізді бұрынғы атам қазақта ұмытылып қалған біздің жақсы сөздеріміздің бәрін қайта айтып ұмытылып қалғанның себебі не ол соғыстан иә ашаршылықтан қиналыс болған кезде адамдар біздің үйде жылап отырған аналарымыз уже не істеді қарғай бастады тұқымың құрғыр гитлер жаңағы жерге кіргір гитлер деп жаңағы өзіміздің қарғыс сөздер көбейіп кетті одан кейін сөйтіп келген кезде сөзімізді құртып 90-шы жылдардың тоқырауына тап болдық енді міне қайтадан бір көтеріліп сөзді дұрыстауды үйрендік мына соңғы мен 2016 жылы ең бірінші аффирмацияларды қазақша аффирмацияларды осы инстаграмға жіберген кезде қоғамды өзгертемін қоғамда әр адам өзі дұрыс сөйлеп үйренеді қарғыс бір біріне деген жаңағындай қирағаттаған сөздер бірін бірін тискілеген сөздер ол айтқан адамды да айтылып тұрған адамның да энергиясын алып тастайды сіз мысалы отырып ей мә күшті көйлек киіп алыпсың осы ақ сен өсіпсің деп мысалы бір жақтырмай сөйлегеннің өзі тиісіп сөйлегеннің өзі қирағаттап сөйлегеннің өзі сол естіген адамды да және сіздің де энергияңызды фук жерге ағызып тастайды постоянно сіздер менен сұрайсыздар ғой энергияны қайдан аламын энергияны қайдан аламын тиіспеңіз басқа адамдарға иә және өзіңізді де тиістірмеңіз мысалы біреу сөйтіп айтып жатыр маған олай айтпаңыз
жаңағыдай кәдімгідей өзіңіздің не дейді мынандай шекараларыңызды қойып қойсаңыз ешқандай адам сізді басынбайды. Бойыңызда жаңағы самооценка дейді ғой, өзіңіздің бір жақсы қасиеттеріңіз көтерген кезде адам сізді ешқашан басынбайтын болады. Күйеуде, басқа да жаңа туыста, доста, иә, біз өзіміз әлсіз болғандықтан біздің өзіміздің ішімізде аяушылық, өзімізді өзді жылет етіп өсіп отырған кезде сенің бетіңнен сондай нәрсе болып тұрады да, соны адамдар саған қарайды да, мына адамның басынан таптай беруге болады екен деп, иә. Сондықтан сізді таптап жатқан адамды ешқашан ренжімеңіз. Сізге жаман сөздер айтып жатқан адамдарға бүйтіп қараңыз да, демек я это позволяю, иә. Мысалы жаңағы күйеуім осылай мені мазақтайды, например, иә, мені өстіп не істейді, мені өстіп айтады жаңағыдай. Ең бірінші рет мысалы маған Талғат жаңағы нені айтқан кезде, мысалы қай кезде мен саналы түрде өзімді отбасымның жаңағы қатынасын реттеп бастадым, мен сені алмасам жаңағы сен картошка қазып нарынқолда жүретін едің, басыңа мешок киіп алып деп, бір біздің қазақтардың бір закомплексованный бір жігіттердің ішінде несі бар ғой, ана мен деген, өзінің менін қалай шығарарын білмей, иә, сен жаңағы осындай жаңағы мұрның пұшық немесе аяғың қисық немесе сені мен алмасам куда сен жүретін едің қаңғып деген кезде, иә. Сол кезде мен мысалы достардың көзінше немесе там туыстардың көзінше айтқанда, өзім жақын екеуміз ғана неге кірген кезде мен Талғатқа айттым, Талғат, саған осы нарынқолдың мұрны пұшық қызынан басқа ешкім тимегеніне мен кінәлі емеспін. Сен оны айту арқылы өзің төмен түсіріп отырсың. Егер сен мықты болсаң, сен ақылды болсаң, сен деген мынау деген азамат болсаң, бойы 2 метр мисс Қазақстан саған күйеуге шығар еді. Бір байдың, министрдің немесе жаңағы бір Алматыда микрорайон самалда тұратын бір қыз шығар еді. Нарынқолдың жердің бір жерінен осы қыз шыққанына оған сен өзің кінәлісің, мен емес. Так что өзіңді ренжісең өзіңе ренжі, и сен соны айту арқылы айналаға сен өзіңді төмен түсіріп отырсың. Оған бір айғайлап ұрсудың қажеті жоқ, просто адамның көзін ашу керек. Жақсы саналы түрде сен оған айтқан кезде, ол ертең ол сөзді вообще айта алмай қалады, ол вообще будет благодарить бога, что нарынқолдың қызы оның күйеуге шыққанына, иә. Сондықтан оны бір ұрсып дәлелдеп ренжіп, ойбай мен күйеуім өстіп айтты деп онымен ажырасудың қажеті жоқ, просто ол түсінбей жатқан жерін жақсылап түсіндіру керек. Жаным, пожалуйста, вот твои границы, вот мои границы. Все, егер сен жаңағындай мисс Мираға үйленбегеніңе, Анжелина мықты болсаң, вообще Брэд Питт болсаң, Анжелина Джоли саған күйеуге тиеді. Ну если ты не Брэд Питт, что не істеймін мен. Какая есть, такая есть, болды енді. Нарынқолдың осындай бір картошка мұрын, картошка қызы саған күйеуге шықты. Все, теперь енді осымен өмір сүресің, басқа жоқ, басқа. Еще 100 жыл сен қанды ішемін мен. Любой нені комедияға айландыру керек, иә, иә деген секілді. Сондықтан өзіңіздің шекараңызды қою арқылы ол нәрсе бір шетінен, ол сіз егер оны айтқызып тұрсаңыз, егер де сіз осының бәрін позволяете себе, значит сіздің әлсіздігіңіз, сіздің бойыңызда аяушылық, өзіңізді өзіңіз аяп, иә мен сонау нарынқолдан шыққан картошка егіп жүрген деп өзіңізді өзіңіз сөйтіп аяп тұрсаңыз, сол энергияны олар похватывайды, иә, сол энергияны алады да, и давай сені тапить ете береді ары қарай, төбеңнен тоқылдатып, иә. Сондықтан әркімнің өзінің діні, өзінің мына сабақтар сіздерге не үшін керек, өзіңіздің жаңағындай бір ішкі мықтылығыңызды, ол деген мықты болу арқылы мені ер адамдар шошып кетпесін, ойбай мына менің әйелімді мықты қылдырып ертең менің әйелім төбемнен тоқылдатып отыр, жоқ. Адам қаншалықты саналы өмірге шыққан сайын, санасы ашылған сайын қарапайым бола бастайды. Адамның бір керісінше закомплексованный әйел, оның бойындағы бүкіл жаңағы аяушылық, аяныштылық, жек көрушілік, көре алмаушылық бардың барлығы сіздің балаларыңыз страдать етеді одан. Ертең балаларыңыз өспей қалады. Сіздің әйеліңіздің мықтылығы, әйеліңіздің тәрбиесі, әйел неге қазақтар бұрын текті жерден қыз алған, тектілік жаңағы қалай тектілік тұқым қуады деп жаңағыдай бір сөз бар еді, кәдімгідей текті жердің қызы, шешесіне қарап қызын ал деп, сондай өздерінің балаларына қатты сондай жақсы ақылды саналы қыздарды алғысы келген, иә. Себебі ұрпақ, ертең ұрпақ құлап кетпесін, ұрпақ өссін, ұрпақ ақылды болсын, және өзіңде, иә, мысалы әйелдің ер адамның көп жағдайда бұл алғанына байланысты. Ең бірінші әйел адамның, ер адамның бағы бұл жаңағы өзінің алған жары жақсы болса бітті, оған атақ та келеді, ақша да келеді, байлық та келеді, бәрі келеді. Сондықтан сол нәрсені мықтылап ұғып алуымыз керек. Ал бір сағат сөйлеген құралай, енді бүгін міне жұмыста кірген бүгінгі үйге тапсырма сіздерге, кімді аяйсыз және өзіңізді қалай аяйсыз, қандай жағдайда өзіңізді аяйсыз.
Мысалы, мен өзімді айтайын, е? Аяулық жағы, аяушылық жағынан, е? Мен, оказывается, өзімді аяп тамақты көп жейдікем. Бұрындар. Мысалы, өзімді аяп, мен деген алты бала бағып жатырмын, мен бала емізіп жатырмын. Мен бұның өзі де, енді ол тамақтан бұрында басқа өзіңіздің қасиеттеріңізді, жаңағы әдеттеріңізді шығарып, жазып жұмыс істесеңіздер болады, е? Анализировать етіп өзіңізді. Мен енді ойыма тамақ келіп тұр. Мен мысалы тамақ ішкен кезде өзімді аяп жейді екем. Күш мен деген күні бойы шапқылап жүрмін, күні бойы кір жудым, күні бойы тамақ істедім, мен осы жейінші деп. И опырам отырып, бір шайнек шайды аяп өзімді, е? Сонда ана жалость менің майларға, килограммдарға кіріп кетеді екен. Сондықтан аясаң аяма деген сөздің маңызын өте түсініп алыңыз. Бұл арықтауда да, бұл жаңағы өмірдегі қатынастарды жасауда да өте маңызды. Егер де өзіңізді аяп тамақ ішсеңіз, тамақты кайфовать етіп ішу керек. Е? Прям как гурман. Кайфовать етіп ішу керек. Қазыны жана нанның үстіне қойып деген кезде прям андай, оны бүкіл жаңағы диетологтар нелер бәрі сөйтіп айтады, ғой, 100 рет чайна, 100 рет жаңағы не. Мен өзімді аяп жейді екем. Аяп жаңағы мен қазір өліп қаламын, сондықтан мен жеуім керек, е? Жаңағы сол нәрсе менің асқазаныма, менің жаңағы толықтығыма сол әсер ететін болған екен. Қазір мен өзімді керісінше аямай тамақ жеймін. Е? Жаңағындай керісінше аямаймын. Құралай, давай. Қазір осыны бір кесе шай іш, болды, тұр. Болды. Жаңағы мачиха болады ғой. Деген секілді ойымда тұрып, бірақ енді қатты ұрыспаймын, бірақ болды. Осы бір кеседен кейін болды тоғар. Қанағатты біл, Құралай, деп ішімнен сол жаңағы тәрбиелейтін ұрысқақ мама секілді ішімде жаңағы кішкене аямайтын сезім тұрады. Бұрын менде керісінше көбірек болады екен. Өзімді аяп, ұйықтай тұрайыншы кішкене, ой, осы деген сен құралай күштісің ғой, қойшы сүнген жүгіріп аласың деген секілді. Сол сезімдер менің жетістікке жетпеуіме қандай да бір әсер етеді екен. Сосын мына конкуренцияда мен ойыма кеп тұр, айта салайыншы, уже уақыт болса да, конкуренцияда қазір конкуренцияның заманы, иә. Сіз дүкен ашсаңыз, тура қасыңыздан біреу дүкен ашады. Сіз бірдеңке ашсаңыз, ол қасыңыздан бірдеңке ашады, иә. Конкурентті жеңудің ең бірінші формуласы, жазып қойыңыздар, конкуренттен озудың саудада, басқада ұйқы мен тамақ, иә. Мысалы кеше бір қыз жазыпты, төрт әйеліміз деп. Бір еркекте төрт әйеліміз дейді. Сосын айтады да, мен қалай қалған төрт әйелдерден әдемірек боламын, ақылдырақ боламын деп. Сонда мен мына төрт әйел туралы сол қызға жазып жатқан кезде күлкім келгені, мен Жидебайға барған кезде, Абай Құнанбаевтың музейіне, тұрған үйіне, Абай Құнанбаевтың басына барған кезде Жидебайда, сонда Семейден Жидебайға шыққанша Абайдың төрт ауылы болыпты, төрт әйелі. Сонда төрт әйеліне қона-қона жаңа адамдардан налог жинайды да, жаңағы неге дуан басына, неге Семейге апарып өткізеді ғой, отчет береді. Сол отчетқа шыққан кезде Абай келе жатыр деген кезде, ана әйелі деген біреусі орыстардан жаңа Новосибирскіден монша шәкеп, монша салып, екіншісі керемет ұйғырлардың бір мастерін әкеп, оған тамақ пісірткізіп, жаңа тамақтың түрлеріне, үшіншісі жаңағы бір сылап сипайтын массажист Қытайдан біреу дүкенде әкеп, енді ана Абайды чем больше ана ауылда тұру үшін стараться еткен да. Енді ол ұлы Абай ғой негізі, иә. Сонда жаңа төрт әйелі жан жақтан осы ана бір ауылда екі күн немесе үш күн Абай тұрып қалса бітті, это счастье, это праздник, иә. Сонда сөйтіп сонда кеше маған бір келіншек жазады, біз төрт әйеліміз, күйеуім деген сондай бай бақуатты керемет жігіт, қалғандардан мен қалай мен озамын деп. Негізі психологияда байговать ету, кез келген қызғаныш, кез келген не, ол адамды тек құрдымға жіберетін, сіздің энергияңызды алатын нәрсе. Но если бизнеста жаңағындай, жарайды енді махаббатыңызда да деп айта берейінші, егер сондай бір здравый конкуренция дейді ғой, бір шынымен сіз өзіңіздің лучший версияңыз болғыңыз келіп тұрса, бұл жаңағы бұрынғы атам қазақтың ұйқарсыз, күлкарсыз, тамақарсыз деген, сол жердегі ұйқы мен тамақ сізді конкуренттерден өсіріп жібереді. Егер де сіздің жаңағы бірінші әйел бәйбіше 10 сағат ұйықтаса, сіз 8 сағат ұйықтасаңыз, сіз жеңіп тұрсыз 2:0-мен. Иә, сондықтан жеңгіңіз келсе қандай да бір адамда ұйқы мен тамақ. Егер де ұйқы мен тамақты жеңе алсаңыз, болды, бәйбішені де, тоқалды да, кімді болса да жеңесіз. Сондықтан бұл енді менің өзім бір қалжыңдап айтқан, өзімнің ойымнан шығарған, иә, бұны еш жерде оқыған жоқпын, просто мен өзімнен білемін. Өзімнен білемін, ұйқы мен тамақтың энергиясы адамды қатты материализует. Қатты адамды мына бір болбырлыққа, салбырлыққа, мына бір
қозғалыстың өзі адамға қиын болады, иә? Сондықтан егер де конкурентім мына дүкенде, менің жанымда дүкен ашылды дейсіз ба? Бір сағат одан бұрын ашылыңыз, немесе одан бір сағат бұрын жаңағы ұйқыңызды қойыңыз, немесе сол тамақ, ұйқы мен тамақ негізі соны тежеген кезде адам все ұшады, иә? Сол. Ал енді аяушылықты, бүгінгі тақырыпты жақсылап түсініңіздер, түсінбеген болсаңыздар осы YouTube каналға да, Instagram-ға да өздеріңіздің сұрақтарыңызды жазсаңыздар болады. Осы уақытқа дейін мен әлі сұрақтарды көрген жоқпын. Көбісі: «Оу, Құралай, молодец, молодец» дейді. Рахмет, рахмет, рахмет деймін. Бірақ сіздер нақты: «Мына жерде мен мынаны түсінбедім. Сен что-то мына жерде вообще лағып кеттің. Немесе мына жерде сен мынаны дұрыс айтпадың. Немесе мына жерде мынаны» десеңіздер, мен сіздерге келесі сабақта оның бәрін дұрыстап түсіндіріп, күшті қылдырып айтып беремін. Сол үшін ал енді бүгін мына осы дұғалардың ішіндегі дұғалар, кітаптың ішіндегі дұғаларды жаттап алсаңыздар, біз енді бұл жерде Алланың 99 есімі де бар, оны мен ораза айында күнделікті таңертең таң намазынан кейін ауыз ашқаннан кейін жаттайтын боламыз. Қазірге осының ішіндегі дұғаларды сіздермен бірге айтатын боламыз. Ал кеттік. Менімен бірге, мен оқыған кезде бірге қайталап отырыңыздар. Жаратушым, менің өркендеуімді, өсуімді қалайды. Қазір мен баршылықта өмір сүріп жүрмін. Менде аман есен жайлы өмір сүруім үшін бәрі жеткілікті. Күнделікті мен Құдайға бір қадам жақындаудамын. Мен сабырлы, байсалды және шыншылмын. Мен өмірдің қайнар көзімен толық біргемін. Менің барлық қажеттіліктерім тез арада қанағаттандырылады. Қазір мен бүкіл бос ыдысымды, өз қажеттілігімді Құдайға тапсырамын. Бар байлық жаратушынікі, ал оның бар дүниесі менікі. Бұл енді аффирмация секілді Джозеф Мерфидің кітабынан көшіріп алған болатынмын. Осындай керемет қазмында аффирмацияны алып келейін. Мына аффирмация кітапты, одан кейін менің мына төртінші кітабымда бар. Төртінші кітапты да аффирмациялар бар ішінде. Прям көзіңізді жұмып бір сұрақты қойып, любой бетін өшсеңіз, сол сұраққа жауап аласыз. Сондай бір керемет кітап, иә? Осындай бес кітабым бар негізі. Кітаптарды алып өзіңіздің жаңағы осы өзгерсінші деп жүрген адамға негізі сыйласаңыздар, мына кітаптың энергиясы күшті. Мына менің сағаттап айтып жатқан ақпаратымды көп адамдар тыңдағысы келмеуі мүмкін. Енді сана жабық кезде ол адамдарға ол түсініксіз әлем болып тұрады. Бірақ кітаптың ішінен бір бетін оқыса да ақырындап-ақырындап кіреді, сондықтан кітап сыйлаңыздар. Енді прям вдох, выдох. Люблю, благодарю. Люблю, благодарю. Вдох жасаңызда, ақырын выдохпен көзіңіздің алдына өзіңіздің қазіргі отырған үйіңізді, өзіңіздің отырған жеріңізді көзіңізді жұмып елестетіңіз. Бір Алланың нұры түсіп тұрғандай айналаңызға алғысыңызды айтыңыз. Сезініңіз, осы үйіңіздің жан-жағын бәрін махаббатқа толтырыңыз. Сіздің жүрегіңізбен өзіңіздің үйіңізді кең бір құлаштап, кең қолтық бетіп құшақтаңыз. Өзіңіздің үйіңізге сол сіздің аналық мейіріміңізді, әкелік мейіріміңізді, өзіңіздің махаббаттың энергиясын құйыңыз. Әр балаңызды көзіңіздің алдына елестетіңіз. Әр қайсысына жақсы көріңіз. Кешіріңіз, рахметіңізді айтыңыз сіздің өміріңізде болған адамдарға. Жолдасыңызды, әйеліңіз болса әйеліңізді, күйеуіңіз болса, ұйықтап жатса да, қайда болса да, шын көңіліңізбен құшақтап, визуально қазір өзіңіздің махаббатыңызды беріңіз. Жақсы көріңіз, жақсы жерлерін есіңізге түсіріңіз. Сонау бір 25 жасындағы, 20 жасындағы ең алғаш сізге ұнаған кезіндегі бір қылықтарын еске түсіріңіз. Сол энергияны дәл қазір сол энергиямен құшақтаңыз. Мүмкін қазір ол арақ ішіп жатса, немесе қиналып жатса, немесе қандай да бір жерде жатса да, қандай адам болса да, осы жылдардың ішінде ол сізбен бірге болып осындай дәрежеге жетті. Сондықтан онан да іштей кешірім сұраңыз. Осындай дәрежеге менімен бірге 10 жылдың ішінде түсіп қалғаныңа. Қандай жігіт едің, немесе қандай қыз едің? Мен сенімен бірге жүріп, екеуміз осындай өмірді жасап алғанымызға кешірім сұраймын. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Саған алғысымды айтамын. Сені де, өзімді де саналы өмірге шақырамын. Сенің жаныңның қиналмауын, менің жанымның қиналмауын сұраймын Алладан. Ата-анаңыз болса, ата-анаңызға, үлкен кісілерге өзіңіздің махаббатыңызды, кешіріміңізді, дәл қазіргі жүрегіңіздегі бір мейірімді сол кісілерге бөліңіз. Көзіңізді жұмып, қандай жерлерге барғыңыз келеді, кімдерге барғыңыз келеді, кімнен барып кешірім сұрағыңыз келеді, кіммен қазір сіздің араңызда қатты қиыншылық болып тұр, сол адамға барып
тура сол адамның алдына ойша сіздерлеп отырып кешірім сұраңыз. Кешір мені. Сенің өміріңе бір қиыншылықтар әкелсем, сенің өміріңде пайда болып, сенің бір жаныңды қинасам, кешір мені. Саған махаббат тілеймін, байлық тілеймін. Сол адамның көзіңіздің алдында байып кеткен, қуанып жүргенін, бір атаққа, билікке, қандай да бір жұмысқа кіргенін, бір жақсылығын көріңіз. Алладан ол адамға шын нұрдың құйылып тұрғанын көзіңіздің алдына елестетіңіз. Одан кейін бүкіл ауылыңызға, еліңізге, отанымызға, жер планетасын шын жүрегіңізбен, махаббатыңызбен құшақтаңыз. Бақыт тілеңіз, байлық тілеңіз. Адамдардың жүрегіне осы жерде 9 миллиард адам тұрамыз. Әр қайсысына Алланың нұры түсіп тұр. Ол қандай болса да, ол баскесер ұры болса да, ол бақытты бай, мейірбан адам болса да. Барлық адамдарды кешіріңіз. Барлық адамдарға бақыт тілеңіз. Шын жүрегіңізбен. Люблю, благодарю. Жақсы көрем, алғысымды айтам. Қазақ еліне бақыт тілеңіз. Қазақ елінде болып жатқан осы соңғы күндердегі жаманшылықтың бәрін, түрлі тұмау, сұмау, сырқау барлығын алып тастап, Алланың бір нұры түсіп тұрған, жер планетасына Алланың нұры түсіп тұрған, Алладан тілек тілеп, я Аллам, біздің жер анамызды сақтай көр. Түрлі вирустан, түрлі от апаты, су апаты, соғыс апатынан сақтай көр. Адамдардың жүрегіне имандылық құя көр, тура жолға сала көр. Содан кейін қайтадан өзіңіздің отаныңызға, өзіңіздің отбасыңызға оралыңыз. Әйел адамдар болса, өзіңіздің ошағыңызды жақсы көріңіз. Өз ошағыңызды, қазаныңызды Алланың нұрын түсіріп, байлық, береке, изобилие, ақ майыңыз ағып отқан балаларыңыздың көздерін елестетіп, Аллам берекеңді құя көр. Қарыз қиыншылықты менің есігімнен табалдырығымнан аттатпа, бәрін шығарып тастап. Шын жүрегіңізбен алғыс айтыңыз Аллаға. Қандай да бір беріп жатқан қазіргі берекесіне, қандай да бір жақсылықтарына. Тағы да вдох, выдох. Ал енді аффирмациялармен қалай жұмыс істеу керек екенін айтқан болатынмын. Кез келген бетін таңертең тұрып ашамыз да. Менің күш-қуатым тасып тұрады. Менің бүгінгі күнге сіздердің айтатын, астыңғы жаққа жазып кетсеңіздер болады. Дәптерлеріңізге де жазып алсаңдар болады. Менің күш-қуатым тасып тұрады. Өте керемет. Кез келген нәрсеге махаббаттың өзіне де күш-қуат керек. Күш-қуат деген энергия. Менің энергиям тасып тұрады деп. Энергия деген нәрсе сауданда жүргізетін энергия. Жұмысқа жүргізетін де энергия. Ақшаны әкелетін де энергия. Махаббатта келетін де энергия. Егер де сіздің энергияңыз нөлге түсіп кетсе, сіздің айналаңызда адамдар жоқ, тек қана сынақ толып кетеді. Сондықтан махаббаттың энергиясы, байлықтың энергиясы толтыру үшін менің күш-қуатым тасып тұрады. Күні бойы осы ойды ойлап жүріңіз. Менің күш-қуатым, менің энергиям тасып тұрады. Және өзіңіздің энергияңыз қай кезде тасып тұрған кезін еске алыңыз. Мейлі ол сіздің 18 жасыңыз болсын, мейлі ол сіздің бұрынғы кезіңіз болсын, қазіргі кезіңіз болсын. Қандай жағдайларда сіздің энергияңыз тасиды? Біреуге састрада кеткен кезде мүмкін, біреуге барып бір қайырымдылық жасағанда ма, немесе біреуге бір жақсылық жасағанда, біреудің барып бірдеңкесін көмектесіп берген кезде, немесе біреуден бірдеңке алған кезде керісінше, иә, махаббатпен. Сол нәрсенің бәрін осознавать етіп, түсініп, қабылдап, кәдімгідей мына энергияны тасытуға, энергияның бір керемет ішіңізде генераторын оятуға өзіңізге өзіңіз күш беріңіз, иә. Сол ал ондай болса, таңғы тілек, бұл таңғы тілектің энергиясы керемет, керемет қыздар, иә. Мына бата беру, тілеу деген бұл ғалымдарда дәлелдеген. Мына Германияда ма, или Киевте ма, кәдімгідей бір үлкен алқапқа бидай егетін, дәнді дақыл егетін алқапқа эксперимент жасаған ғалымдар. Бір жағына полностью радиорубкалар қойған. Андай громко говорительдер. Бір жағына ештеңке қоймаған. Екі жақтың да егістігінің жері де бірдей, күні де бірдей, су да бірдей, бірдей алқапқа бидай еккен. Содан кейін бір жағына жаңағындай благословение дейді ғой. Мына орыстардың жаңағы христианский өздерінің несімен баталарын, жақсы тілектерін, молитваларын, мына дұғаларын, тілектерін қосып қойған. Жаңағы 3 ай өскен кеше жаңағы дәнді дақыл. Ал бір жағына ештеңке қоспаған. Сонда бір қызығы қараңыздар, дән өсіп шыққан кезде мына бата, тілек, дұға жаңағы сүрелері бар ғой, өздерінің жаңағы сенетін, соны қосқан жер екесе үшесе бітік шыққан бидай.
мына жақта кәдімгідей шыққан, бірақ мына жаңағы громкоговорительмен радиорубкамен күні бойы бата тіленіп тұрған жерде жаңағы бидайдың өсімі өте керемет болған. Сондықтан өскіңіз келсе, балаңыз өссін десеңіз, тек қана бата. Не үшін мен таңертең сіздерге осы 40 күн бойы бата беріп, тілек тілеп, иә, көбісі мені ұрсып жатса да, жаңағы бірдеңке апа болып кеттің, бірдеңке әуле болып кеттің десе де, мен батаның энергиясын білемін. Батаның энергиясын, бізге батаны прям культ қылып, бізде и так ол мәдениетімізде бар нәрсе. Бірақ біз қарапайым өзіміздің отбасымызда, өзіміз бір кесе шайды құйған кезде баламызға беріп жатып іштей, я Аллам, осы балам жаңағы нишқа түсіп кетсе екен, осы балам емтиханын жақсы тапсырып кетсе екен, іштей де, сырттай да жаңағы менің балам күліп атады, мама түкірмеші только деп, мен шайды құямын да, я бисмилля сүп деп, мен балам бақытты болсын, мамам только түкірме деп отырады. Сондықтан батаның артықшылығы болмайды. Орыстар айтқандай, маслом кашу не испортишь, деп, батаның энергиясы это супер, қыздар, супер. Прям батаны жеті ұрпағыңызға дейін, қырық ұрпағыңызға дейін күнде отырып тілей берсеңіз де, ол міндетті түрде ауада қалқып тұрып жететін нәрсе. Иә, мына үлкендерден бата ал, ананың батасы, әкенің батасы деп атады, ол просто так сөз емес, ол біздің қазақтың сондай бір философ, психолог керемет біздің кезінде бәрін дәлелдеп зерттеп тастаған, біз просто мына 70 жыл кішкене ұмытып қалғанбыз. Сондықтан күнделікті мына 40 күн сіздерге айтылатын бата, ол бекер бір жерде жатпайды. Ертең сіздер рахмет айтасыздар, осы тұрып, осы тілегенім ай деп. Мен тілеп болғаннан кейін де отырып Құдайдан өзіңізге керегін, өзіңіздің жүрегіңізде тұрған нәрсені тілеңіздер, иә. Ал бисмилля рахман рахим, я Аллам, осы отырған баршамыздың маңдайымызға бес ел бағыңды бер Аллам. Әйелдерге әйел бақытын, аналарға ана бақытын, ер азаматтарымызға абыройлы, атақты, мықтылықты, қуаттылықты бере көр, еңбекқорлықты бере көр. Я Аллам, біздің біліп істеген, білмей істеген, пендешілікпен істеген күнәларымызды кешіре көр, тура жолға салып, өзіңнің көрсеткен жолымен жүргізе көр. Я Аллам, осы жерде қол жайып отырған барша мұсылмандардың үйлі қылып, күйлі қылып, үйлерін жұмақ қылып, өмірлеріндегі қарыз, қайғы, уайым барлығын алып тастап, тұмау сырқаудан аман қылып, Аллам, бастарына бақ, астарына алтын тақ бере көр. Я Аллам, ерлі зайыптылардың арасына бір-біріне деген сүйіспеншілік, бір-біріне деген махаббат құя көр. Ұлдарымызды ұлағатты, қыздарымызды қылықты қыла көр. Елімізді аман, жұртымызды тыныш қыла көр. Еліміздегі бүкіл жамандық вирус бәрі кетіп, бәле жаладан аман болып, от апатынан, су апатынан аман қылдыра көр. Я Аллам, ұрпақтарымызды ақылды, саналы, иманды қыла көр. Оларды бәле жаладан қорғай көр. Жастарын, ұзақ дендерін сау қыла көр. Бауырларымызды аман бүтін ете көр Аллам. Я Аллам, осы отырған қыздардың тарақтарын алтыннан, табақтарын күмістен ете көр. Ер азаматтарымыз аман болсын. Біздерді, әйел адамдарды қорғап, қолдап, асырап, бағатындай күш болсын. Халықты билейтін билеушілердің жүректерінде имандылық, халыққа деген сүйіспеншілік құя көр Аллам. Елімізді өркендетіп, өсіріп, әлемдегі ең мықты елдердің қатарына қоса көр Аллам. Я Аллам, бейбіт аспан, амандық, саулық бере көр. Әумин, Аллаху Акбар. Ал ұл сұрағаныңызға Алла ұл берсін, қыз сұрағаныңызға қыз берсін. Өмірлеріңіз мәнді де сәнді болсын. Бүгінгі аффирмация, менің қуатым әрдайым тасып тұрады. Мен жаңағы энергияны шығаратын мықты генератормын деген секілді бір керемет осындай күнмен сіздермен қоштаспақсымын. Әлем сізбен әдемі болсын. Бүгінгі жексенбі күндеріңіз тазалыққа арналсын. Ой тазалығы, бой тазалығы, үй тазалығы. Үйлеріңізді санэпидстанция келетіндей, осы Құралай ханым қазір кіріп келетіндей тап таза қылып тұрып жинап қойыңыздар да, кешкі бестің чайын гүлдей жайнап жігітіңізбен бірге ішіп отырыңыздар. Люблю вас, люди. Аман болыңыздар.